12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі қазақ елі, эфирде жанға дәру, жан сусар хабары. Және мен Жұлдыз Бейсек. Бүгін бізге қонаққа жас ақын Ақерке Әбдікәрім келіп отыр. Хош келдің, Ақерке. Хош көрдік. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім өте керемет. Сұхбатқа дайынбыз ба? Дайынбыз. Бәрекелді. Тамаша. Сіздің өлеңдеріңіз туралы Егемен Қазақстан газетінің тілшісі, белгілі ақын Мирас Асан жақсы лебізін білдіріп, ата газетке бірнеше өлеңдеріңізді берген екен. Шығармаларыңыз баспасөз беттеріне жиі шығып тұра ма? Жалпы жиі шығып тұрады деп айтсам болады. Республикалық, облыстық басылымдарда жарық көрді. Және сонымен қатар Қарағандыда оқып жүргенімде 4-ші курсымда газетке тілші болып жұмыс атқарғам. Сол кезде де Жастар Әлемі деген газетке біраз өлеңдерім шығып тұратын арасында. Тамаша. Мирас Асанды қайдан танисыз? Енді менің студенттік өмірім Қарағандыда өткеннен кейін Қарағандының ортасымен таныспын. Және осы жерде Мирас Асан және одан үлкен буын Қайрат Асқар, Руслан Нұрбай, Жадырабай Бұланова, Алмас Мырзахмет, тағы да басқа жазушылар, ақындар осы ортадан шыққан. Сондықтан да олармен араласып, сол кісілермен студенттік өмірімнен таныспын. Тамаша, бәрекелді. 2019 жылы Аппақ әлем атты жеке шығармашылық кешіңіз өткен екен. Бізді хабардар ете отырсаңыз. Негізі өлең жаза бастағаннан кейін адамның бір есеп беретін сәті де болатын сияқты. Осы өлеңдерім біршама жазыла бастағаннан кейін, газет беттеріне жарық көргеннен кейін осындай үлкен кісілердің қолдауымен және осы Қарағандының қолдауымен Аппақ әлем атты жеке шығармашылық кешімді бердім. Бұл кеш мен үшін бір ерекше өтті деп айта аламын, өйткені тыңдармандар және осы Қарағандыдағы студенттер, ұстаздарым және үлкен-үлкен ақындардың өздері келіп құттықтағанына мен өте қуандым. Және кімдер келді мәселен? Жан Руслан Нұрбай келді. Ақ батасын берді сізге. Иә, Қайрат Асқар, тағы басқа үлкен-үлкен ақындардың өздері келіп ақ батасын берген кезде қатты қуандым және ең басты қонағым менің анам болды ол жерде. Тамаша, бәрекелді. Анаңыз Қарағандыда туған ғой? Жоқ, анам Қарағандыда тумаған. Осы Тараз қаласында тұрады. Жастайымнан үнемі қолдауын білдіреді, не істесем де қарсылық білдірмейді. Және қыз баласы болғаннан кейін вечер деп жатамыз ғой, сұрану қиын болады. Мен мүлдем вечерге бармасам да, бірақ жарыстарға міндетті түрде барам. Әдеби ортаға міндетті түрде араласам, ондай нәрседен ешқашан аянбайтын, үнемі қолдау білдіріп отыратын. Бәрекелді. Енді ақынға қара сөзден өлең оңай деп, сізден өлең сұрайық. Осы Қарағандыда жүрген кезде анамды сағынып, мама деген өлеңді жазған едім, соны оқып берейін. Ауылға обаңсарым, өзімді іштей жаншамын. Білсең ғой, мына қаладан шаршадым, мама, шаршадым. Тағы да көңілі залы, шаттықты мұң кеп бұзады. Келген еді ғой күл көктем, жүрегім бірақ мұз әлі. Ішіме толып нала, мұң, өтірік күлді жанарым. Құлдырап санам соңғы кез өсем деп, өшіп барамын. Қиялдау, ойлау ермегім, осыме іздеп келгенім. Сипамай бастан жақыным аяқтан алды сенгенім. Жақынмын дейді, жат бәрі, санамда тыныш таппады. Түсіме күнде енеді ауылдың гүлді бақтары. Сірдім білем шағым мың, келмейді көпке жағынғым. Әкемнің ыстық құшағын әніңді сенің сағындым.
Ömürüm sol bir kalıp tek, Kün keşip jürmün garıp bop, Ötinem mama kaladan Ауылға мені алып кетті. Және тағда барлығымыз жаңа оқу басталған кезде оқуға қарай асығамыз ғой. Сол кезде студенттердің барлығы билеттерін ерте алып жатады. 20-шы тамыздан тіпті одан бұрын алып жатады. 2018 ба әлде 2019 ба болу керек. Менің бұл жолы барғым келмеді. Өйткені ақынның жанында бір жалғыздық болады ғой бәрібір де. Сол жалғыздыққа қайтадан тап болатындай болдым. Бұл жақта әкеме, анама әуден жаңа демалыстарпен тағы да бауыр басып қалдым. Барғым келмей билетті кештеу алып, Қарағандыға кеш барам деген өлеңді жазған едім. Еңсемді бұлай түсірмегенімді дауа жоқ шығар еш маған. Сағындырған үшін мен енді Қарағандыға кеш барам. Кеш барам енді күліп нетесің. Қайран жоқ келер өткізден. Бүгін кешкісін жүріп кететін билетімді де өткізгем. Ешкім келдің бе күнім демейді. Жаныма бара салмайды. Ешбір жан қарап күлім демейді. Ешкім де күтіп алмайды. Түнгі келбетін танып даланың. Атып жатқанда таң күліп. Күзді өзіммен алып барамын. Артыма жазды қалдырып. Барғаннан кейін мен түскен кезде жаңбырда бірге жауып жатыр екен. Сол мезетте екінші бөлімін жаздым. Мен күзді алып келдім, арманға жол алдым да. Көзімді танып беркім, ерке қыз, оралдың ба? Сағыныш толған кеуде, жақсан мен бір медішкін, жаңбыр боп жауған жерге тамшы мен бірге түстім. Жан жаққа алаңдап ем, жәутеңдеп көздерге көп, кел күтіп алам деген әпкем де. Жездемде жоқ, беретін күнде кеңес, жақындар жатпа менен, менеңді түнде емес, күн шыққан шақта келем. Тамаша, бәрекелді, демек сіз қарағандылық ортаны мойындаттыңыз ғой, солай айтуға болады ғой. Айтуға болады, но ол жағын білмедім, өйткені өзімді әлі де болса ақын санамаймын, өйткені әлі де жазарым өте көп алда. Бәрекелді. Ал сізді осында бір байқауға қатысқаннан кейін, сол жерде жазушы Қамар Қарасаева осында бізде Тараз қаласында жақсы ақын шығыпты, бұлақ көрсең көзін аш деп біздің Жамбыл телеарнасы ылғи жас таланттарға қолдау білдіріп отырады. Сондықтан осы хабарға шақырған болатынбыз. Сол кезеңгі өлеңіңізді оқып берсеңіз, бүкіл әділ қазыларды өзіңізге қаратқан екенсіз. Ол жерде бір талмын деген өлеңге ол кісі өзінің алғысын айтты. Оны да жазған кезде, жаңа Алмас Мырза Ахмет өлеңге көп жетелеген кезде, ақынның жай адамнан айырмашылығы ол сөздің жаңа қаймағын сүзіп алу керек деді. Жерден әрбір адам тасты табалады, бірақ ақын сол тасты емес маржан теру керек деген болды. Сол кезде барып мен өлеңнің не екенін түсініп, осы бір талмын деген өлеңді жазған едім. Самалмен тілдесіп мұң шалдым, көктемнің әні боп шырқалдым. Аспанға тік қарап өсетін мен биік бір талмын. Тамырым тереңде тарқаған, жел келіп соғады арқадан. Күндерді қорқумен өткізген мұрақ пен балғадан. Қапталым құмырсқа қаптаған, тыныштық бермейді қапмаған. Жерімді үнсіз кеп үйіліп аяусыз таптаған. Кең дала тұран да тұрағым, көк көрлеп өсу тек ұраным, жапырақ жанымның жалауы тілекшім, қыраным. Бір жүгін бір жайған тұстамын, қара жер түбінен ұстадым, ақ бұлттар сырласым, мұңдасым, хабаршым құстарым. Саямды паналар адамдар, мен талмын адамдар, қараңдар. Күн әпкем түн ағам егіздей, табиғат анам бар. Бұтақтар кең жайған құшағым, құшақ пен әлемді құшамын сыбырлап, сыңғырлы дыбыспен мен көкке ұшамын. Тамаша, қазір өзіңіз ұстаздық қызмет атқарып жүр екенсіз, ақын шәкірттерді даярлап жатсыз ба? Ұстаздық өмір. Маған осы қазақ тілі әдебиеті маманына түскен кезде
ұстазым керемет пікір айтты. Басқа пәнді оқушылар білмесе білмесін, бірақ қазақ тілі әдебиетін білуге тиіс. Сендер осы мамандыққа түскеннен кейін ұлт үшін жауап бересіңдер. Сендер білімді ғана бермейсіңдер, сендер тәрбие бересіңдер, ұлтты тәрбиелейсіңдер деген. Сол кезде мен ұстаздық етудің және осы менің мамандығымның өте маңызды екенін түсіндім. Меніңше адам баласы өмірге келгеннен кейін міндетті түрде бір адамға пайдасын тигізіп кету керек. Кейде ойланамыз, ала мен ақын болсам кімге пайдам тиеді деген ой келеді да, сөйтіп ұстаз болғаныма қуанамын бір жағынан. Өйткені мен ертең алдыма келген жүздеген баланы тәрбиелейтін болсам, оларды мыңдаған отбасы жағады, оның миллиондаған халық тарайды. Демек, мен бүгін бір балаға керемет нәрсені, ұлттық құндылықты ұғындыра алсам, ертеңгі қазақтың болашағы жақсы болады деп ойлаймын. Сондықтан да осы мамандықта жүрген әрбір азамат, әрбір азаматша, әрбір ұстаз осыны білуі керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Өлеңдеріңізге сын айтылды ма? Сындар айтылды. Осы неге әділ жылдың үздік ақыны жарысы болады жыл сайын, соған қатысқан кезімде Несіпбек Айтұлы келген кезде Құдай сосын сіз деген өлеңді оқыған кезде Құдаймен тілдесіп пе едің деген сияқты пікірлер айтылды. Және осы өзімнің ортамдағы үлкен кісілер де үнемі бағыт беріп отырды. Мына сөзіңді мына сөзбен ауыстырсаң қалай болады деген сияқты сұрақ та тастап отырды. Және осы Аппақ әлем атты кештен кейін сол жерде жас ақын Ерік Нарын өзінің керемет бір сынды пікірінде қалдырған екен. Әрине, сынға оң көзбен қараймыз, мүмкіндігінше түзетуге тырысамыз. Тамаша. Кімдерді мықты ақын деп мойындайсыз? Мен көбіне әйелдердің поэзиясын жақсы тыңдаймын. Жадыра Байғұланованы мойындаймын. Төлеген Айбергенов, Қадыр Мырзалиев. Осы ақындарды ерекше жақсы көрім. Тамаша. Әр қазақ оқуға тиіс кітап деп қандай кітаптарды атар едіңіз? Бірінші Абай жолынан бастау алады. Және мен жақсы көретін жазушылар Мұхтар Мағауин, Дулат Исабеков, Оралхан Бөкей. Және де Төлен Әбдік. Осы шығармаларды мен үшін оқу керек барлығы да. Бәрекелді. Әйелден ақын шықпайды, әнші не күйші болмаса деп Есенғали ақын айтқандай, ол ақынға қандай жауап қайырар едіңіз? Мен олай емес дейтінем. Әйелден де ақын шығады. Әйелден ақын шықпаса, Фариза апамыз неге ақын болып жүр, Күләш апамыз неге ақын болып жүр, тағы да басқа ақын қыздар өте көп. Бірақ дегенмен әйелге ақын болу өте қиын. Өйткені біріншіден ата-анамыздың қарамағында боламыз, одан кейін тұрмысқа шығамыз, өзіміздің жарымыз болады, бірдеңе жазсаң оған да қарап тұрасың елең деп, не дейді екен деп, одан кейін қонақ деген нәрсе болады. Келін болып тұрып, қонақ келген кезде шабыт кеп тұр деп қағаз бен қаламды алып жүгіре алмаймыз, бірінші шайын беруге тырысамыз деген сияқты. Қиын жағы осы жағынан бар шығар, бірақ әйелден ақын шығады. Оңай Гүлтұржан айтпақшы, ас үйде шай қазанмен бірге қайнап, әйелдің өлең жазған түрі құрсын дейді ғой. Өзіңіз демек тұрмыстағы әйелсіз? Иә. Қазақтың бір үйдің келінісіз ғой? Иә, бір үйдің үлкен келінімін. Бәрекелді. Жарыңыз қалай қабылдайды сіздің шығармашылығыңызды? Өте жақсы қабылдайды. Тұрмысқа шықпай жатып та осы менің кешіме келем деп билет алып қойып, сөйтіп жұмысқа байланысты жібермей қалып, билетін өткізіп жіберіп қалған кездері бар. Және де өлең жазбай кетсем бірден айтады, неге өлең жазбай кеттің, жазсай, сағындық қой өлеңді деп. Кейде отырып маған өлең оқып берші деп, жаңа өлең оқып беріп отырып тыңдап отыратын өзінің жағдайлары болады. Өте жақсы қабылдайды жалпы. Тамаша. Бәрекелді. Жазу үстеліне қаншалықты жиі отырасыз? Мен жазған кезде үстелге отырып жазбаймын.
қай кезде жазым келет, сол кезде барамда жазам. Көбіне шабыт түнде келет. Автобуста отырып та мысалы жазып кете берем. Мен оны ішімнен жазып жатам. Айналам сөйлеп жатса, мен оны естімеймін. Немесе қарапайым жанай, шай ішіп отырып та мен ішімде өлең жазып отырам. Адамдар сөйлеп жатыр ма, теледидарда бірдеңе болып жатыр ма, ештеңе қызық емес. Мен ішімнен жазып отырам. Және белгілі бір уақыт аралығында барып, соны жазып үлгеруім керек. Егер үлгермесем, қалып кетуі де, ұмытып та қалуы мүмкін. Қарағанды қаласында кешіңіз өткізген екенсіз. Біраз ақындар келген екен. Демек, сіздің бірнеше өлеңдеріңіз баршылық деген сөз. Жинағыңыз бар ма? Жеке жинағым жоқ. Жаңа жылдық үздік ақын деп жатырмын ғой, соған жыл сайын қатысатынмын. Осы 2019 жылы Жүрсін Ерман ағамыз өзі әділқазы болған кезде шарты бойынша әр қатысушы таңдайды. Бірін-бірін ат жөнін жазып береді, кімнің дауысы көп болады, сол жеңеді. Сол жерде жаңа Жүрсін Ерман ағамызға мүмкіндік берді, сіз таңдаңыз деген сияқты бұл жолы. Сол кезде менің оқыған өлеңім махаббат поэзиясына жақын болды да, сайыс біткеннен кейін менің ұстазым қап деді. Сен неге басқа өлеңді оқымадың, сол өлеңді оқығаныңда сенің жыр жинағың жарық көретін еді. Сен бұл сайыста жеңетін едің деп айтқан пікірі де бар. Дегенмен сәтімен бола жатар, бір жинаққа жетерлік дей өлеңдер де бар. Сәті келген кезде бұйырса, тұсау кесерін жасасам, шақырамын бұйырса. Бәрекелді. Ұстазым деп қалдыңыз. Ұстазыңыз кім? Менің ұстазым Кәмшат Төлеубаева. Маған тек қана әдебиеттен ғана емес, өмірден де үлкен сабақ берді. Жұбайымды танысып жүрген кезде, ол кісінің де суретін көрсетсем, бұл өлеңді түсінеді ма? Деген сияқты өзінің пікірін айтады. Басқа да өмірлік жағдайлар болса, үнемі ол кісімен ақылдасуға тырысам. Және сол жерде Эльмира Сайлауқызы деген кісі болды. Ол кісі мәдениетте көп жүреді. Өзінің жеке кітабы да шықты. Ол кісі де менің өмірлік ұстазым деп айта аламын. Бәрекелді. Демек, сізді Қарағандының ортасы жақсы таниды екен. Осы Тараздың, Жамбылдың ортасына сіңіп кетемін деп білетін шығарсыз. Ойлаймын, әрине. Бәрекелді. Қанша жыл болды келгеніңізге? 2 жылдай болды Таразға қайтып келгенім. Негізі осы Тараздікімін. 2016 жылы Қарағандыға оқуға түскенмін, оны бітіріп 2020 жылы дипломмен тұрмысқа келдім. Осы жерде қазір жұмыс жасап жатырмын. Тамаша. Өлең сөздің патшасы деп тағы да бір жыр шумағыңыздан шашу шашсаңыз. Біз өмірде махаббат деген нәрсені әртүрлі түсінеміз. Көп адамдар түсінеді, махаббат ол бір-біріне ғашық болып, бір-біріне жаңа сөз айту деген сияқты. Махаббат меніңше ондай емес. Махаббат ол биік нәрсе. Оны адам бір-бірін сөзбен емес, көзбен түсіну керек деп ойлаймын. Махаббат жоқ деген өлең жазған едім. Сезім әлі өлмеген, қойыңдар ай, бір күдігім кеудемнен жойылмады ай. Сезімінде басқада жайында қап, махаббат өтсем бе мойындамай. Ақыр заман жанына таяп бекен, өкінішке мәжнүндер баяқ деген. Өліп талып асыққан бір-біріне ғашықтарды кей кезде аяп кетем. Тағдырына өзінің келіспеген, жеңілісті, еңліктер жеңістеген, шығармада ғана оң көрінетін махаббатты шығарам теріске мен. Дүниеден табылмай тәуір ұстам, сүйдім, күйдім дегенге бәрі құштар. Екі жүрек сенделіп алып ұштау, махаббат жоқ, тек ұлы сағыныш бар. Сол көздер тайдырып мұратыңнан, құлатуға түсірер, жылатуға, тірі болып көрінген кіл ақынға ғашықтық жоқ, тек қана ұнату бар. Тамаша, бәрекелді. Сұхбатымыздың соңында әулиелі әулиеата жұртына айтар ізгі ниетіңіз болса тыңдауға әзірміз. Ең әуелі жаландыларды қолдап, осындай бағдарламаға шақырғандарыңызға сіздерге көп-көп алғысымды білдіремін. Бұйырса, Тараздың ортасымен де жақсы
араласып, әлі де болса бірге биік шыңдарды бағындырамыз деп ойлаймын. Және де Тараз халқына, ел жалпы қазақ халқы аман болсын деп тілеймін. Еліміз тыныш болсын. Ауру сұрқаудан аман болайық. Ешқандай жамандық болмасын елімізде. Тек қана осындай тәуелсіздіктің тұғыры құланбасын деп тілеймін. Рахмет, Ақерке ханым. Бүгін уақытыңызды бөліп, әдемі өлеңдеріңізді оқып берген үшін сізге де алғысымызды білдіреміз. Толағай шығармашылық табыстар тілейміз. Аман жүріңіз. Рахмет. Осымен жас ақын Ақерке Әбдікәріммен болған сұхбат тәмәм. Қой үстіне боз торғай жұмыртқалаған тыныш та бейбіт заманда бақытты да бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткей.